Қайырлы күн достар, сіздермен түрлі узорлармен жасалатын осындай нанның рецептісімен бөліскім келіп отыр. Видеоны көрмес бұрын подписаться батырмасын басыңыз. Алдымен жылы сүтке 1 шай қасық шекер, 1,5 шай қасық дрожжімізді салып, жақсылап араластырып, 5-10 минутқа тынықтырып қоямыз. Бос ыдыста ұнымыздың ортасын ашып, 1 ас қасық тұзымызды толтырмай саламыз. Содан соң сары майымызды ертіп салып, жаңағы сүтімізді құямыз. Бірінші қасықтың көмегімен араластырып аламыз. Содан соң қолымызбен илейміз. Қамырымыз қатты болып көрінуі мүмкін, бірақ құрамында сары май болғандықтан ол өте жұмсақ және жайылуы тез болады. Бетін осындай салафанмен жауып, жылы жерге 1-1,5 сағатқа қойып қоямыз. Міне менде қамырым көтерілді. Менде 2 нан шығады. 2-ге бөліп, суалалап, ары қарай жая береміз. Ортасын ғана жаямыз. Шеті осындай дөңгелек болып тұру керек. Енді видеодағыдай узор саламыз. Яғни осындай керемет қолымызбен узорларды шығарамыз. Міне біздің нанымыз дайын. Шетін істеп болдық. Енді ортасын осылай қолымыздың көмегімен жаямыз. Сонда шетіндегі узорымыз әдемі болып көрінеді. Бетіне 1 жұмыртқаны жарып, осылай жағып шығамыз. Содан соң ортасын осындай шанышқының көмегімен шаншып шығамыз. Немесе жұмыртқаны жақпай жатып та шаншысаңыздар болады. Екінші әдісіміз бұл осындай лезвінің көмегімен жан жағын тіліп шығамыз. Содан соң 5-10 минутқа бетін жауып көріп қоямыз. Кішкене ісінеді. 5-10 минуттан кейін бетін ашып, ортасынан бастап жаямыз. Дәл видеодағыдай етіп жайыңыздар. Ортасын шанышқының көмегімен шаншып шығамыз. Содан соң жұмыртқамызды жағамыз. Бетіне өз қалауларыңызша мак немесе күнжіт сепсеңіздер болады. Мен қара күнжіт септім, ақ күнжіт сепсеңіздер де болады. Міне біздің нанымыз дайын, өте керемет болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздермен болған жан сая.